қайырлы күн қадірменді теледидар көрермендері эфирде дәрігер кеңес хабары біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз алдымен сіздерді тікелей байланыс ә, ә, байланысқа шығатын телефонның номерлерін естеріңізге салып өтейін 8 жеті жүз бұл код талдықорған қаласының сексен екі қырық он жеті жеті бұл тікелей байланысқа шығатын номерлеріміз ал ватсапқа сұрақтар береміз десеңіздер сегіз жеті жүз жеті жеті жүз елу алты сексен сіздердің теледидарларыңыздың экранында біздің байланыс нөмірлеріміз болады сондықтан сауалдарыңызды қоюларыңызға болады енді бүгінде алматы облысында індет жұқтыру жағдайы көбейіп отырғандығы бәрімізді де алаңдатып отыр сондықтан біз бүгін хабарымызға тікелей осы стационарда жұмыс жасап тікелей науқастармен жұмыс жасап жүрген ә, дәрігерлерді шақыруды жөн көрген болатынбыз ә, бүгін біздің студиямызда қонақта текелі қалалық орталық ауруханасының директорының емдеу ісі бойынша орынбасары алтынбаева таңшолпан асқарқызы келіп отыр таңшолпан асқарқызы қош келдің біздің студиямызға енді ә, өзіңді жас та да болсаң жас маман болса да көпті көріп осы тікелей үлкен жауапкершілігі жоғары жұмыста жұмыс жасапватыр екенсің енді қазір тікелей өліммен өмірмен арпалысып жатқан жағдайда стационарда жатқан науқастармен өзіңізді шақырып алып бір ә, сағат болса да бізге мына ә, көрермендерімізге ә, ақыл кеңесіңізді ә, дәрігерлік кеңесіңізді ә, берсеңіз деп отырмыз сондықтан арнайы шақырып отырмыз жалпы ә, текел қаласындағы ә, стационардағы ә, ахуал қандай жағдайда қазір сіздер ашылғандарыңызға ұмытпасам бір айдай уақыт болды иә бір айда болды. қанша орында үшінші ә, маусымнан бастап бізде ұм жиырма үшінші маусымнан бастап жүз орынға текелі қалалық ауруханасының біздің стационарымызды түгелдей провизорлық стационарға ауыстырды қазіргі уақытта жүз отыз төрт орынның бес орны реанимациялық орын және де қалғаны науқастарымызға арналып отыр қазіргі уақытта тек қана текелі қалалық қаласының науқастарымен ғана жұмыс жасамаймыз бүткіл алматы облысы деп айтсам да болады талдықорған қаласынан да қарабұлақтан да жан жақтан науқастарды алып келіп жатады күндіз түні айтады ғой скорыйдың жедел жәрдемнің үні өшірмей ауруханамыздың фильтрінан күнделікті көріп отырамыз науқастарды Күнде, мысалы бір күнде қанша адам түсіп жатыр қанша науқас жедел жәрдеммен келіп түсіп жатады бізде мысалы фильтрдің статистикасын күнделікті алып отырамыз ғой дәрігерлермен сол кезде дәрігерлердің айтуы бойынша күнделікті алпыс жетпіс науқасқа дейін күнделікті қабылдаймыз соның ішінде әрине жеңіл түрі орташа дәрежелі түрлерін амбулаторлық жағдайда яғни үй жағдайында емдеуге жібереміз де науқастар жаңағы көз қырымен салатын науқастарымызды жатқызамыз ол күніне 15 бес жиырма кейде жиырма бес науқасқа дейін қабылдауыңызға болады жатуға тура келеді жатуға тура келеді осы жерде мысалы сіздерге бірінші жедел жәрдеммен жеткізілді дейік науқас иә оларды бірінші фильтрдан тексересіздер фильтр дегеніміз жаңағы келген науқастың ә, ағзасындағы мынау ә, ковид бар ма жұқпа жоқ па немесе мысалы өкпе қабыну бар ма соны тексересіздер оның результаты қанша шығады мысалы Қай, мысалы сізге мен келдім Үху. дейік мысалы бізде қанша уақытта сіздер үлгересіздер анықтап ә, науқастар түседі бізге фильтрға міндетті түрде жаңағы ол кісінің ә, фильтрдан ә, ауыз қуысынан жағымды аламыз материал оны белгілі вирусологияға жібереміз де күтеміз ол результ оны өздеріңізде жасайсыздар yeah. ма забор дейді ғой яғни өзімізден аламыз да оны екі үш күнде дайын болады результаты Үху. ал науқас екі, екі науқас үш күнге дейін не істейді сонда екі үш күнде науқас бізде жатады, жатады бізде жатады фильтрда жатады жоқ фильтрде емес кәдімгі палатада Ө, стационарда жатады әр отделенияда жатады өзінің орнында нақты анықтамасын күтіп жатады нақты бар ма жоқ па жоқ па бар ма жоқ па содан кейін ары қарай яғни қазіргі жағдайға байланысты әрбір науқас больницаға түскен ауруханамызға ол жаңағы потенциальный ковидпен ауыратын науқас деп біз қарау керекпіз өйткені ол ағымдарында жеңіл түрінде өтуі мүмкін немесе жасырын түрінде болуы мүмкін сол үшін біз науқастардың бәріне бірдей қараймыз ол да ковид бар ма жоқ па қарамаймыз оған өйткені белгілері белгілерін бәрі шатастырады мысалға тұмаумен вирустық аурулармен шалдыққан мысалы сосын коронавирустық науқастардың ағымдары жалпы белгілері де ұқсас болып келеді ғой сол үшін бәріміз бірдей еммен емдеп ары қарай ә, результаты келгеннен кейін ә, ыыы белгілеп бөліп отырамыз ә, а, ә, несі результаты анықталатын болса біз оны инфекционный госпитальға талдықорған қаласына ауыстырып отырамыз егер ковид ә, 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 шыққан жағдайда covid шыққан кезде міндетті түрде бірақ та мынандай жағдай да болуы мүмкін науқастарда бірінші екінші үшінші күні ііы жағдайлары ауыр болып келеді иә жаңағы дене қызуы түспейді ентігулері басылмайды сосын үшінші төртінші күні результат келген күні науқастар айтады менде ешқандай қазір белгілерім жоқ мен қазір өзімді жақсы сезініп Үйде қайтайыншы дейді мысалы мен шаршап кеттім мен енді кешірім сұраймын жуынғым келеді үйткім келеді мен шаршап кеттім десе біз ол міндетті түрде науқастардан ә, көрсетеміз міне сіздерде ә, анықталды результат бойынша коронавирусный инфекция сіздерде жағымды бойынша анықталды біз сізді үй жағдайындағы ә, ауыстырамыз емге л біздерде үйден, үйден емделуге біз жібереміз міндетті түрде согласие аламыз он төрт күн үйден шықпайды ешкіммен контактқа түспейді үйге ешкімді кіргізбейді яғни үйден ешкімді шығармайды деген сөзге дегенмен де дәрі дәрмек ем ала береді міндетті түрде өйткені бізде қазіргі жағдайға байланысты мобильдік топтар ұйымдастырылған мобильді топтарға жаңағы участковый ә, әр мысалға әр науқастың өзінің участковый дәрігері болады иә ол участковый дәрігері медсестрасы және психологтың құрамындағы бізде мобильді бригада құрылған олар міндетті түрде күніне екі үш рет науқастың қал жағдайын телефон шалу арқылы біліп отырады және де науқастар тікелей байланыста отырады дейсіз ғой иә yeah, міндетті түрде және де тағы бір айтып кететін жағдай мысалға көп науқастар ә, қазіргі жағдайда білмейді осы коронавирусның инфекциясы көбінесе айтып отырады ғой андай порталға мысалға, мысалға ем жалғастырайын дейді да мысалға реабилитация өткім келеді бір жаққа барғысы бар келеді мысалы шетелге барғысы келеді жұмыс мысалы вахтовый методпен істейтіндер айтады бізге коронавирусқа мазок тапсыру керек біз мен жұмысқа кетемін дейді біз оларды міндетті түрде аламыз егер де ода положительный результат шығатын болса біз оларды айту керекпіз міне сіздерде положительный результат шықты сіз 14 күн үйде үй жағдайында үй жағдайында боласыз сізде симптомсыз анықталды сіз уайымдамаңыз ең басты өзіңізге сабырлық сақтау керек яғни науқас өз... психологиялық дайындық дейсіз өз, өз өзін дайындау керек менде симптомсыз менде аурудың белгілері жоқ Мен тынысым тарылған жоқ мен жөтелім жоқ мысалы кейбір науқастарда болады ана паника дейді ғой қорыққаннан үрей иә үрей одан мысалы тыныс алуы қиындайды қиындалып кетеді ыстығы көтеріліп кетеді мен айтамын звондап айтады ой менде қан і қысым қан қысымы көтеріліп кетеді айтады менде жаңа ғана отыз төрт болды енді қарасам отыз жеті болып кетті дейді ондай науқастарды үй жағдайында үйретіп қою керек мысалға сіздің ііі жаңағы үрейге салынбай әрбір бір сағат сайын жарты сағат сайын Ә, дене қызуыңызды қан қысымыңызды жаңағы денеңіздің тынысын тарылуы бар ма жоқ па егер де ііі ә, қайта қайта мысалы өзіміз де білеміз ғой суық тиіп қалса күнделікті еміміз қабылдай береміз иә мысалға басымыз ауырса парацетамол ішеміз ибупрофин ішеміз яғни уже бір рет іштім екі рет іштім түспей жатыр міндетті түрде жедел жәрдем шақырып звондап айту керек менде мынандай мынандай күннен коронавирустық инфекцияға анықталды мен үй жағдайында карантиндамын бірақ та бүгіннен бастап, бастап мысалы ыстығым түспей жатыр мен не істесем болады О, сол уақытта міндетті түрде скорый келіп науқасты алып инфекциялық ауруханаға жеткізеді мхм әрі қарай ә, дәрігерлік бақылауда болады иә міндетті түрде ол жерде ә, науқастарда мысалы инфекционный госпитальдарда өзінің емі бөлек жүреді сол үшін оларды бөлек алып тастаған дәл қазіргі күнде сіздерде стационарда ә, жағдай қалай ә, ауыр жағдайда ауырғандар жатқандар көп па ә, мысалы қ... анау аппараттар ә, жасанды тыныс алу ыыы жеткілікті ме дәрі дәрмек мәселесі қалай шешілген ә, енді мен ойлаймын қазақстанда әң, тек қана қазақстанда емес бүткіл әлемдегі ең ен ауыр жағдайдың осы бірі шығар дәрі дәрмек жаңағы өкпені жасанды тыныс алу аппараттары ә, кислородтық аппараттар конетраторл ә, жеткіліксіз ол бізде ғана емес бірақ та осы бұл біздің ұ... дайын еместігімізді көрсетіп жатыр жоқ дайын еместігімізді емес ол әр науқас мысалға бізде Ә, реанимациялық бөлімде ол толығымен қамтылған бізде үш ивл аппаратымыз бар өкпені ол жете ма мысалы сіз айтып отырсыз күн біз сізде мысалы ы ауруханада 130-ға дейін орын бар енді оның ішінде бәрі де ауыр жоқ бізде үш ы жаңағы үш екі портативный аппаратымыз бар және де 12 екі кислородный концентратор бар ол енді науқастардың екінің біріне біз аппарат алмаймыз ғой екінің біріне концентрат керек емес жеңіл түрлері Мен болады жаңағы балаларға біз көбінесе келмейміз ол көбінесе мысалы кислородный аппарат сатурация дейміз ғой өкпенің кислородың ағымын бақылап отыратын ол көбінесе осы егде жастағы науқастарда қосалқы аурулары бар науқастарға көп керек менің ойымша біздің ауруханамызда жеткілікті жеткілікті болғанда күннен күнге мысалға жан жақтан жеткізіліп жатыр О, басында ол басында он болды алдыңғы күні екі үш күн бұрын тағы біреуін алып келіп берді сөйтіп сөйтіп ақырындап мм жетеміз деп ойлаймын мен ал енді ө, жаңа бала демекші қазіргі уақытта ө, көбінесе егде адамдар деп жатырмыз ғой Үху. оның ішінде созылмалы мысалы аурулары бар сол қабатта соны мынаы ковидпен ә, ә, жұқпасы ковидпен ауырған адамдар ол соны кәдімгідей қоздырып жібереді деп жатыр мысалы демікпесі бар адамдарға қиын мынау ә, қан қысымы жоғары адамдарға өте қиын содан кейін мысалы басқа да ә, зо тыныс алу жолдары бронхит деген сияқты мысалы тіпті да, мен естіп жатырмын осы екі үш күн бұрын менің жақсы таныс дәрігер Ә, таныс ә, келіншектің өзі осы аурумен жұқпанын жұқтырып ауруханадан кеше ғана шықтым деп отыр соның өзінде тіпті мына грыжасы бар екен мысалы сол омыртқасында грыжасына дейін әсер етіп өкпе бауырға дейін әсер етіп осы рас па мысалы мүмкін бе сіздің айтуыңыз дұрыс міндетті түрде науқастарда қосымша өзінің аурулар қосымша аурулары болса ол қоздыруы мүмкін деп айтылуда білмеймін енді ол жағына да тоқ, тоқтағым келмейді бірақ та қосымша ауруы бар науқастар өте ауыр ағымда өтеді яғни ауыр жағдайда өтеді. өтеді ағымы өте жоғары болады және де олардың организміне мысалы иммунитетке байланысты науқастарда жаңағы инфаркт инсульт алған қан қысымы жоғары науқастар жаңағы қант диабетімен ауыратын науқастар жаңағы айтып айт кеткен өкпенің созылмалы аурулары бар және де да тыныс а аурулары бар науқастар ө, бірінші бауырд да әсер етуі мүмкін өйткені біздің ағзамыз толығымен бір тұтас ағзамыз ғой бір жерімізге әсер еткеннен кейін ол міндетті түрде екінші ағзаға әсер береді. ирадиация деді, екінші жағына да ауырсыну ауыр белгілері болуы мүмкін с сол қалыпты науқасты мысалға айтып жатады ғой ө, қазіргі таңда науқасты тек қана жанағы, коронавирус пневмония емес науқастың симптоматикалық жан жақты ауруларын да қалпына келтіріп отыру керек өйткені көп науқастар мысалы қант диабеті бар науқастарға мүлдем басқаша жүр... тактикасы мүлдем басқаша жүреді жаңағы сосын көп ә ә ә протоколдар бойынша көп протоколдар шықты ғой осы инфекцияға байланысты осы он шақты рет өзгертілді деді он шақты өзгертілді протоколдар сол жерден жазылып тұрғандай көп науқастарда жаңағы ә, науқастар жатып қалады да қан айналым жүйесі әлсіреп қалады қозғалыста болмаған? қозғалыста болмай қалған мысалға айтады кішкене жүрсем мен тік қаламын мысалға тамақ ішсем мен тік қаламын ол міндетті түрде науқас жаңағы айтады ғой да болу қозғаста болу керек ол көп қозғалу керек көп сұйықтық ішу керек көп сұйықтық ішкен сайын организмдағы ы жағымсыз әсерлерін бәрі шыға бастайды Интоксикацион, дезинтоксикацион терапия сол үшін жүргізіледі мхм ең бастысы сол мәселе көбінесе енді менің өзім ойымша біздің бір жаман ыыы ә, жасыратыны жоқ қасиетіміз бар ғой ауырды екен деп ы бүрсіп бүктесіп көрпені жамылып алып ыстығымды шығаруым керек деп <соқ> терлеуім керек деп қозғалмай ол адамның жатқаннан кейін тыныс алуына одан арман қиын әсер етеді ғой мысалы көп қозғалған сайын өкпенің бұлшық еттері мысалы өкпемізді қоршап тұрған бұлшық еттер қозғала бастайдыә жұмыс жасай бастайды да тыныс алуымыз біздің жақсарады мысалға адамда айтады ғой гипоксия дейді оттегі жетіспейді адамға сол үшін адам әлсірейді жаңағы айтады ғой Бір түрлі бір әлсіздік бар менде дейді шаршай беремін жата бергім келеді дейді оған қарамастан қозғалу керек үнемі қозғалыста жүру керек содан кейін осы мәселе бойынша айтатын мысалы біз айтып жатырмыз адам ағзаны нығайту керек деп жатырмыз адам ағзасы нығайған сайын мынау дертке кез келген ауруды өзі солай ғой кішкене неге шаршауға мынау мүмкіндік бермеу керек адам ағзаны әр уақытта мықты дәрі дәрмек дәрі жаңағы дәрумендер ішіп мықты мықты тағамдар ішіп отыру керек мысалы осы орайда қандай дәрігер ретінде қандай тағамдардың құнарлығын айтасың мысалы осындай ы ауырған кезде немесе науқастарға қандай кеңес бересің мысалы менің берер кеңесім жаңағы науқастарға ыыы жаңағы ауырмай тұрып науқастар иммунитетті көтеру керек міндетті тү түрде науқастарға жаңағы қазіргі аптекаларда дәріханаларда көп витаминдер бар келгівитаминдерің кезкелгенін іше бермейсіз кез бермей? ғой мысалы ага. поливитаминдер болады комплексный витаминдер болады ага. жаңағы б двенадцать б шесть б один комплекста жүретін витаминдерді ішіп тұру керек ага. сосын міндетті түрде қазіргі жағдайда науқасқа сұйықтық көп ішу керек жаңағы қазірде жаз мезгілі ғой сұйықтық білінбейді адам ағзасына Сос, термен шығып кетеді сол үшін мысалға Ә, адамдар көбінесе сұйықтықты шектейді мысалы менің салмағыма ол маған жеткілікті деп жоқ салмағына қарамай іше беру керек мысалға ә, қазіргі компот неше түрлі чайлар бар сосын міндетті түрде жеңіл желпі жаңағы сорпаларды қайнатып ішу керек міндетті түрде менің өзім ойымша қазіргі жеміс жидектер ііі ә, жаз мезгілі ғой жеміс жидектер толығымен қамтамасыз бәрімізде бар а осы жерде ыіы келіп отыр өзіңіз мысалы ыыы таңшолпан асқарқызы тікелей науқастармен жиырма төрт сағат күнделікті бірге жүресіз мхм дәрігерлер өздеріңіз қалай ы ә, сақтанасыздар қорғаныш заттары мысалы таңертең кірдіңіздер де шығасыздар бір тәулік қой иә иә сол кезде қалай сақтанасыздар мысалы өйткені де өте қауіпті ғойі әсіресе дәрігер жандарға бізге үм, қазіргі жағдайға байланысты бірнеше жағдайлар орын алып жатыр ол жаңағы әкімшілік жағдайынан да мысалға облздравтан да көп көмек көрсетіп жатыр бізде үм, біз м біз Жеткілікті, Жеткілікті. бізде костюмдарымыз бар жаңағы одноразовый многоразовый деп атады мысалға бір і ә, бір дәрігерге бір бір емес екі костюмнан беріледі ол жаңағы бір костюмді ә, бір смен келгеннен кейін ол міндетті түрде ол бізде стерилизацияға кетеді екінші күні келгенде ол дайын таза костюмы болу керек сол үшін науқастард ә, жаңағы ә, дәрігерлерде медперсоналда персоналда ә, қазіргі таңда костюмдар жеткілікті ә, содан кейін тағы айтып айт кететін жайт бізде жаңағы айтып өтіргене грязная чистая зона деп атады ғой қызыл аймақ ә, жасыл аймақ ы дәлірек айтып өтсеңіз қызыл аймаққа не жатады жаңағы жасыл аймаққа қызыл аймақ дегеніміз ол жаңағы грязный зона деп айталады ғой енді ә, жатады? науқастар жатады яғни неше түрлі манипуляциялар ә, ем шаралар ем шаралар жүргізіліп отырған жерлерді біз жаңағы красны зонаға жасамыз красный зонадан кейін біз зеленый зона өтеді зеленый зона жаңағы біздің медперсоналға, яғни оны басқа да жұмыстары болады ғой дәр дәрі дәрмектерді ә, қалпына келтіру мысалы история болезниларын толтырамыз біз отырып бәрін кіргіземіз соның бәрі бізде чистый зонада болады жаңағы жасыл зонада жасыл зонада өзімізде жаңағы костюмдарымызды тастап яғни та, таза таза жерге өтеміз біз сол жақта жұмыс жасаймыз біздің демалу орыз қайда үйлеріңізге бармайсыздар үйлерімізге бармаймыз бізге жатақханаларды жаңағы гостиница солар комплекстарды бөліп бөліп бергенбіз жаңағы медсестра жаңағы дәрігерлер бәр... жеткілікті ма енді дәрігерлер бізде осы уақытқа дейін екі реаниматолог дәрігеріміз бар және де ә, так екі реаниматолог және де 11 ә, біз ә, лечащий дәрігерлеріміз емдеу ісімен айналысатын он бір дәрігеріміз бар соның ішінде екі дәрігер бізде фильтрде отырады жаңағы науқастарды қабылдап бізге жіберіп отыратын а біз тоғыз дәрігер, күнделікті постта өзіміз жұмыс жасаймыз жеткілікті ғойдекі осыдан бірнеше күн бұрын менің естуімше сіздердің текелі қаласында мынау ресейден келген біздің қазақстанға өткен аптада келді ғой мхм ә, ресейден келген ә, дәрігерлер өздерін келіп көмек қолын көрсет ұсынып жатыр деді Ү -ү -ү. Ә, бір тәулік сіздердің ауруханада болыпты ә, не өзгерді ә, не қандай ә, көмек жасалды сіздерге олардың тарапынан мысалы жаңағы ресейден келген әріптестерімізден айт айтып кететіндей көп айыыы ә, ұсыныстары болды бірнеше ұсыныстарын өзгерістер болды ма емдеуісіне емдеу ісіне байланысты енді айтып өткендей жаңағы біздің көп айтады ғой да, науқастар антибиотиктер қабылдап жатыр сол антибиотиктарға түсініп түсініктеме беріп кетті қандай қандай антибиотиктарды қолданған дұрыс қандай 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 дәрежеде қолданғанын мысалы антибиотиктарды ауыр жеңіл түрінде мысалға менің өз ойымша ә, антибиотиктарды ә, бастапқы сатыда жеңіл түрінен бастау керек мысалы біз аламыз даы ең ауыр ең мықты антибиотикті аламыз да балаларға көбінесе саламыз ол осы сосын айтпаңыз бір антибиотик әсер етпей жатыр деп сол үшін жеңіл желпі түр түрімен көтерілу керек бірінші қатардағы екінші қатардағы олардың да ойларымыз бірге келді және де антикоагулянттық препараттарды қолдану гормоналдық препараттарды қолдану және де жаңағы айтып өтрген влажняющий кислородты қолданыңдар деп ы жаңағы қызыл жасыл аймақтарды қарап кетті қай жерімізде дұрыс емес қай жеріміздегі жөндеуге келетін айтады ғой бәрі бірдей емес қой мысалы бәр жерде жақсы емес минустарымыз плюстарымызды да айтып кетті бір жағынан көмек бір жағынан алмас тәжбе тәжірибе алмасу ғой енді менің мен ойымша жағымсыз да жағымды да пайдасы тиді бізге мхм көмек қажет дегенмен де ал мысалы қазір облыс орталығында көп ауруханада жатқан науқастардың туыстарынан естіп жатырмыз ауруханаларда антибиотиктер жетіспейді үйден апарып беріп жатырмыз деп мхм ал осы мәселе жөнінде қалай бәрі мүмкін бәрі жүз пайыз толық жеткілікті деп айту оңай емес шығар қиын шығар меніңше бәрі тіпті барлық жерде ә, қазақстан бойынша мысалы дәрі мәселесі үлкен ә, дауға айналып тұрған кезде текелде текелде бізде енді мен айтпаймын бізде дәрі дәрмек мүлдем жоқ демеймін бізде ә, бірен саран ыыы мысалы кейбір дәрілер болмай қалса да біз заменяющий дейді мысалы ауыстырып, ауыстырмалы алмастырып отырамыз да дәрі дәрмектерін аналогтарын қолданып отырамыз көбінесе және де күнделікті дәрі дәрмек түсіп тұрады деп күн болмайды мысалы бір күні антибиотиктар түсіп тұрса бір күні гармондар түсіп тұрады әйтеуір бір күні көмек бар көмек бар көпте болмаса осыған да мәзбіз әйтеуір ал енді жасыратын жоқ мысалы өлім жетімде болып жатыр осы уақытқа дейін қанша адам емделіп науқас шықты қанша күнге созылады емдеу науқастар қанша күнде жазылып шығып жатады мысалы науқастар түскеннен бастап яғни нәтижесі анықталғанға дейін дейміз ғой нәтижесі анықталғаннан кейін науқастарды бақылаймыз үй жағдайында науқасқа көмек өзіне көрсете ала науқас ол мүлдем өзіне көмек көрсете алмауы мүмкін лезде асқынып кетуі мүмкін мысалға аяқ асты болуы мүмкін ондай науқастарды көрініп тұрады ғой белгіленіп тұрады оларды тағы бір екі күн созып тұрамыз мхм де дәрігердің қарауында байқауында болу керекміндетті былай орташа есеппен алғанда жеті сегіз жеті сегіз күнде біз науқастарды шығарып отырамыз үйіне жетісегіз бір апта бір апта иә бірақ та міндетті түрде біз мысалға өзіміздің ұсыныстарымызды жазып отырамыз сіз бізден шыққан бетте мысалы үй жағдайында ы мынандай мынандай дәрілерді ішіңіздер жаңағы айтып кеткендер, витаминдер, беріп отырасыз рекомендация міндетті түрде беріп жақсы ыы ә. ә, таңшолпан асқарқызы ә, сізге рахмет ә, бізге ә, уақытымыз тәмамдалды деп айтып жатыр жалпы өзің дәрігер ретінде мына тұрғындарға көрермендерге қандай кеңес бересің ойыңды жинақтап бір екі ауызбен осы ө, ауруға байланысты осы ауруға байланысты айтатыным қазіргі заманда өте қауіпті болып кетті ғой ең басты жаңағы карантин режимін сақтап жаңағы той томалақ туған күн сондай кештерін бәрін артқа қалдырып ең басты қазір бәріміз бірге болсақ біз бәрін жеңеміз ең басты өзіміздің денсаулығымызды сақтау керекпіз жаңағы өзімнің әріптестеріме айтатыным ең басты өздеріңізді сақтаңыздар ы ә, жаңағы маска перчатка қолдарыңызды жиі жуыңыздар жақсы тамақтаныздар иммунитеттеріңізді көтеріңіздер біз бәріміз бірге осы е, о, осы жағдайға байланысты бәріміз бірге жұмыс жасасақ біз міндетті түрде жеңуіміз керек ең басты аман болайық еліміз аман болсын денсаулығымыз мықты болсын көп рахмет Қадырменді теледидар көрермендері бүгін бізде қонақта болған текелі қалалық орталық ауруханасының директорының емде өсі жөніндегі орынбасары таңшолпан асқарқызы сізге көп рахмет сіздердің де жұмыстарыңызға табыс тілейміз аман болыңыздар қадірменді көрермен осымен бүгін хабарымыз аяқталды ертең эфирде жүздескенше